Just a word. I am so sorry to disturb. You may be thinking I'm a fool. Йоу, барлық әлем прикольчиктен сәлем. Бүгін мен жайлы 30, прям 30, міне қараңыз, біреу, екеу, үшеу. Бүгін мен жайлы 30 факт. Егер осы видео саған қызық болса, мен жайлы білгің келсе, бірдеме айтып жүр. Отыр енді, налдым енді. Отыр, қара осы видеоны. Ал мен бастаймын. У! Менің атым жөнім Қуанғали Нұрболат. Менің жасым 13-те. Бірақ жақында 14-ке толамын. Руым Жары Дәулеталы. Видеоны компьютерде монтаждаймын. Ақтау қаласында тұрамын. 7, 2, 9, 2, Актау дома, дома. Это 7, 2. Менің сүйікті түсім қызыл. У! Ал сүйікті асым беш бармақ. Мен деген тазалықты жақсы көремін. Өйткені деген тазалық өзіңе де жақсы, басқа адамдарға да жақсы. Мен көп ақша құртуды жақсы көрмеймін. Бір сөзбен экономный адаммын. Мен тамақты көп жеймін, бірақ семірмеймін. Мен 8-ші сыныпта оқимын. Өзімнің өлеңдерімді тыңдағанды ұнатамын. Менің атым Нұрболат, сенің атың кім болады? Өскен сен қыз боласың да білмеймін. Но каналым аты Бисепи, білмеймін. Сенің айтқаныңды тыңдамаймын мен, ей, ей, ей. Мен ютубтағы ең алғашқы видеоны 10 жасымда түсірдім. Сол видео менде әлі бар. Компьютерімде, ютубта жоқ, таба алмайсыңдар. Бірақ сол позор видеоны көргілерің келсе, менің позорымды осы видеода 5000 лайк жиналса, мен сол видеоға реакция түсіремін сендерге, прям кәдімгідей. Міне, сендер сендерге көрсетемін сол видеоны. Менің әрбір подписчигім менің досым. Мысалға, сен мені қарап отырсың ба? Міне сен. Сен менің досымсың, ей. Мен деген томаттан жасалған сокты жақтыртпаймын. Қараңдаршы енді. Кім мынаны ішеді? Ішетін адам ішсін енді, бірақ іше алмаймын мен мынаны. Мынау деген уже 16-шы факт. Да ладно. Менің көңілім жоқ болса, лол помпты тыңдаймын. Ой, лол помп деп тұр ғой. Лил пампты. Ooh, only way to sign is skid it. Ooh, hopping out the rave and skid it. Smashing on your bitch and skid it. Ooh, run to the check with no limit. Popping on X. Бір видеоны монтаждауға 4-5 сағат кетеді. Сабақ жақындап қалды. Менің бойым 150 сантиметр. Мен автобуста кейбір кезде ұйықтап қаламын. Ема, менің асыл. Ема, мен остановкадан қалып. Мен әрбір видеоның комменттерін оқимын. Сол комменттер мені қатты таңғалдырады. Мен көбінесе ютубқа кіремін. Біреу мен телефонымды рұқсатсыз алғанда жақтырмаймын. Менің ерекшелігім тілімді үшке бөле аламын. Қалай? Қалай, е, қалай? А вот солай, былай. Міне, үшке бөле аламын. Достарым сұрайды менен. Қалай бөлесің, ема, қалай? В общем, құтты кезінен бар сондай ерекшелігім. Менде екі інім, бір қарындасым бар. Математиканы дұрыс білмеймін. Менде камерам бар. Бірақ мен сол камерамен түсіру үшін маған адаптер керек. Ал менде адаптер жоқ, сол адаптерге ақша жинап жатырмын. Бірақ прикольчик, адаптер арзан ғой, всего лишь 4000-5000 теңгедей. Ата-аналардан сұрап алсам болады ғой ақшаны. Мен ата-аналардан ақша сұрамаймын. Әу, мен гитара тартып білемін деп айта алмаймын, бірақ кішкене мелодияларын білемін. Міне мен қолымда қазір гитара, міне. Қазір сізге бір мелодия тартып берейін. Сіз білетін шығарсыз осы мелодияны. Типа осылай. Ал енді ең соңғы факт. Мен ютубты жақсы көремін. Өйткені ол күшті сайт бар ғой. Өзіңнің творчествомен, творчествоң, өзіңнің творчествоңды басқа адамдарға көрсете аласың. Сондай зат маған ұнайды. Өйткені мен уже кішкене заттарды үйрендім ютубтың көмегімен. Ал осы видео сендерге ұнаған шығар. Осы видеоға лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер, коммент жазып кетіңдер, күшті комменттер. Ал сендермен болған прикольчик. Пока-пока, чао.